Уа болмас ұрпағы, сен менің шырағымсың. Менің жарығым сенің кеудеңе қонған. Содан нұрланды, менен басқаны іздеме. Өйткені мен сені бай етіп жараттым, және өзімнің жомарттығым мен рахымдылығымды дарыттым. Уа болмас ұрпағы, құдіретті оң қолыммен мен сені жараттым. Саусақтарымның күшімен сені құйып шығардым. Саған өз жарығымның мәнін сіңірдім. Соны қанағат ет, және басқаны іздеме. Өйткені менің қолыммен жасалғанның бәрі кәміл, және менің өсиетім міндетті. Оны сынама, және оған шүбәланба. Уа рух ұрпағы, мен сені бай етіп жараттым, сен неге өзіңді кедеймін деп есептейсің? Сені мен асыл жан етіп жараттым, сен неге өзіңді кемсітесің? Мен сені білімділіктің мәнінен жасадым, менен басқа білімді сен неге іздейсің? Махаббаттың саз балшығынан мен сені құйып шығардым, сенің басқаны жасағың келетіні қалай? Өз жаныңа үңіліп қарашы. Сонда мен кеудеңді мекен еткен құдіретті әрі күшті, өзгеше мәнді мені көретін боласың. Уа адамзат ұрпағы, сен менің емшілігімдесің, ал менің емшілігімдегінің бәрі мызғымас. Сен қирап бүлінеді деп неге қорқасың? Сен менің жарығымсың, ал менің жарығым ешқашан да өшпейді. Сөніп қалады деп неліктен үрейленесің? Сен менің даңқымсың, ал менің даңқымды қымтап жауып қоюға болмайды. Сен менің ақ желегімсің, ал менің ақ желегім ешқашан да тозып ескірмейді. Өз махаббатыңмен маған бағын, сонда мені даңқ патшалығыңда табатын боласың. Уа айтылғанның ұрпағы, жүзіңді маған бұр, және менен басқаның бәрін ұмыт. Өйткені менің үстемдігім мәңгі әрі шексіз. Менің патшалығым тұрақты әрі мызғымас. Менен өзгені іздеймін деген ниетің текке кетеді. Менен басқаны күллі ғаламшардан іздесең де